Эфирде таң шолпан, некий жаңа маусым басталды, мектептерде қандай жаңалықтар болып жатыр екен. Жалпы биылдан бастап мектептерге қосымша қаржы бөліне бастайды, ол мектептегі оқушы санына байланысты, ол мұғалімдерге сыйақы ретінде үлестіріліп берілмек. Басқа да білім ордаларындағы жаңалықтармен менің әріптесім Жалын Тілеуберген бөліспек, ол Астананың қай мектебінде жүр екен. Ендеше кезекті Жалынға берсек. Жалын. Рахмет, әріптестер. Қыздарының шашын өріп, ақ бантигін тағып, ұлдарының ақ жейдесін үтіктеп, сөмкесіне керектінің барлығын реттеп, салып беріп, көңілдері енді ғана жайлан таңшолпанның алдында таңғасын ішіп отырған барша ата-аналар, құрметті көрермендер, қайырлы таң болсын баршаларыңызға. Біз бүгін алғашқы оқу күнінде 66-шы мектеп лицейіне келіп, ұстаздарды құттықтап, оқушылардың көңіл күйін білуге келдік. Ендеше біз келдік. Амансыздар ма? Сәлем, балалар! Сәлем! Амансыз ба? Мерекелеріңіз құтты болсын, білім күні құтты болсын. Міне, керемет бүлдіршіндер отыр екен алдыңызда. Қандай керемет мектеп ордасы. Құрметті көрермендер, биыл осындай мектептердің саны 110 мектеппен толықпақ. Ол үшін мемлекеттік бюджеттен 53 миллиард теңге бөлініп отыр. 72 мектеп биыл пайдалануға беріледі, олардың 49-ы 1-ші қыркүйекте есігін ашса, оқушылар үшін 23-і жыл соңына дейін пайдалануға берілмек. Тағы да бірер ақпараттармен толықтырып өтсек, биылдан бастап информатика пәні 5-ші сыныптан емес, 3-ші сыныптан бастап оқу бағдарламасына енген 5-ші 7-ші сыныптарға өлке тану курсы алғаш рет енгізіліп отыр. Биылдан бастап 3-ші 6-ші 8-ші сынып оқушылары жаңа бағдарламамен білім алмақ. Биылғы оқу жылында 3 миллионнан астам оқушы еліміздегі 7024 мектепке орналасса, оның 350 мыңнан астамы 1-ші сыныпқа барған екен. Менің де алдымда дәл сол оқушылардың 350 мыңнан астам оқушының 30 оқушысы менің алдымда отыр. Ендеше танысып, балалардың көңіл күйін біліп қайтайық. Балақайлар, көңіл күй жақсы ма? Бәрекелді. Сенің атың кім? Аяру. Аяру. Болашақта кім болғың келеді? Дәрігер. Дәрігер болғысы келеді. Ақ халатты Абзалжан болғың келеді, е? Ауырғандардың барлығына көмек беріп, көмектесіп, е? Иә. Аяру, тақ бақ білесің бе? Иә. Айтып берші бізге. Сәлем, сәлем мектебім, сәлем жаңа достарым, білім күнге арналған жыл шумақты бастадым. Бәрекелді. Қандай керемет. Осы жанында отырған сыныптастарына сәлем жолдады Аяру. Тағы да бір-екі өлең тыңдап көрсек, мұғалімнен рұқсат болса, Күзей папа, енді бізді кешіріңіз, сіздің уақытыңызды алып жатқаным үшін. Сенің есімің кім? Малика. Малика. Малика, әріп танисың ба? Иә. Нешеге дейін санай аласың? Сан білесің ба? Иә. Нешеге дейін санай аласың? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10-ға дейін санасаң жеткілікті, өйткені қалғанын Гүзі папайың өзі үйретеді, е? Малика, тақпақ білесің бе? 1-ші қыркүйек күні мен аңқыған жұпар гүлі мен келебем қарсауды мектебі сүйікті қоңырау үні мен. Бәрекелді. Сен болашақта кім болғың келеді? Художник. Суретші. Суретші болғысы келеді екен. Малика, арманыңның қанаты талмасын, арманыңа жете бер. Енді біз, Гүзі папай, сізді бірер әңгімеге тартсақ, жалпы сыныпта қанша оқушы бар? Сыныпта 32 оқушы бар. 32 оқушы. 32-нің әр қайсы әр түрлі, е? Біреуі әріпті біліп келсе, біреуі енді ғана сізден әліпбиді үйренеді. Қалай, қиын емес пе? Қиын болмайды ғой, ана балалар өзі қазақша сөйлеп келсе, оның барлығын үйрету қиын емес. Демек, балалар талапты болса, ештеңе қиындық жоқ, е? 32 баланың әрқайсына көңіл бөлу қаншалықты қиын? Енді сіз мектептегі анасы болып саналасыз. Енді 35 жыл тәжірибеміз бар, әрбір балаға көңіл бөлі адамыз деп ойлаймын. Ұстаздық еткен жалықпас, үйретуден балаға
ұстаздық ету, өзгенің бақытын аялау, өзінің уақытын аямау дейді. Біз де сізге табыс тілейміз. Осы оқушыларыңыз сізді аялап, сізді тыңдап, әрқашанда білімге құштар оқушылар сіздің алдыңыздан табыла берсін. Оқушылар, балалар, балапандар, жаңа оқу жылын бастауға дайынбыз ба? Иә, оқушылар дайын, ал әртестер сіздерменен сөз алуға дайынсыздар ма? Дайынбыз.